Бағынды сынап ақшалай жүлдеге ие бол. Солтүстік қазақстандық полицейлер қоғам арасында интернет алаяқтықтың жаңа түрі пайда болғанын хабарлайды. Айлагерлер арамойларын WhatsApp желісі арқылы жүзеге асырмақ ниетте. Олар Халық банктің 98 жылдығын сылтау етіп, адамдарға акцияға қатыссаң 50 мың теңге иеленесің деген сарындағы жалған хабарлама жолдайды. Алайда қаржы ұйымының өкілдері мұндай бастама қолға алынбағандығын ресми түрде хабарлады. Осыған орай тәртіп сақшылары тұрғындарды интернет кеңістігінде барынша сақ болуға, күмән туғызатын сілтемелерге өтпеуге шақырады.